Бәріңізге сәлем. Бүгін біз пропедевтиканың екінші бөлімі синдромдар, жүрек қан тамыр жүйесі ауруларында кездесетін синдромдарға тоқталатын боламыз. Соның ішінде артериалдық гипертензия синдромы, резорбциялық некротикалық синдром, коронарлық жетіспеушілік синдром, жедел тамыр жетіспеушілік синдромы, кіші қан айналым шеңберіндегі қан іркілу синдромы бар, аритмия синдромдарына тоқталатын боламыз. Соның ішінде біріншісі артериалдық гипертензия синдромы болып табылады. Жалпы артериалдық гипертензия синдромы дегеніміз, яғни науқас тек бір рет қана емес, бірнеше рет дәрігерге келген кезде ондағы қан қысымы тұрақты түрде систолалық 140-тан диастолалық 90-нан жоғары болуын біз артериалдық гипертензия синдромы деп атайды екенбіз. Науқаста артериалдық гипертензия синдромдарының негізгі симптомдарына бізде бас ауруы, бас айналуы, одан бөлек науқастың көз алдында шыбындардың пайда болуы, жыпылықтауы, құлақтағы үнемі кетпейтін зыңыл, шуыл дейді. Солар және дағы көз торының ангиопатиясы бізде артериалдық гипертензия синдромының симптомдары болып табылады. Жалпы артериалдық гипертензия синдромы өзі біріншілік, яғни эссенциалды және дағы симптоматикалық болып бөлінеді. Эссенциалды гипертензия дегеніміз ол көбінесе этиологиясы белгісіз болып келеді, ал симптоматикалық гипертензия ол бізде әртүрлі бүйрек аурулары, қылқанша безінің бүйрек үсті безінің ауруларында кездеседі. Жалпы артериалдық гипертензия синдромы бізде артериалдық қан қысымының көтерілу дәрежесіне қарай 3 дәрежеде болады. Яғни бірінші дәрежесі 140 пенен 90 арасында болса, екінші дәреже 160 пенен 100, үшінші дәреже 180 менен 110-ның аралығында болуы. Яғни науқасқа диагноз қойған кезде бізде осы артериалдық гипертензияның дәрежесімен қою қажет. Мысалы, артериалдық гипертензияның 3-ші дәрежесі, артериалдық гипертензияның 2-ші дәрежесі деп міндетті түрде айтылуы керек. Одан бөлек бізде артериалдық гипертензияның қатерлігіне қарай төмен, жоғары, орташа, өте жоғары деп 4 топқа бөлінеді. Соның ішінде бізде маңызды болып келеді жоғары қатерлі топ пен өте жоғары қатерлі топ. Жоғарғы қатерлі топта бізде нысана мүше тарту болады. Яғни нысана мүше тарту дегеніміз ол мысалға сол жақ жүрекшенің гипертрофиясын айтуға болады. Одан бөлек бізде жаңағы қан анализінде протеинурия, қан анализінде плазмасында креатининнің жоғарылап кетуі, одан бөлек бізде жаңағы ұйқы артерияларында, шап артерияларында атеросклеротикалық белгілердің пайда болуын айтуға болады. Ал бізде өте жоғары қатерлі топта осы нысана мүше тарту болады, жаңағы гипертрофия, протеинурия, атеросклеротикалық белгілер. Бірақ одан бөлек бірге жүретін клиникалық көріністер де болады. Ондай клиникалық жағдайларға біз айта аламыз, ишемиялық инсультты айтуға болады, жаңағы миокард инфарктісін айтсақ болады, стенокардияны айтуға болады. Және де қан диабетінің нефропатиялары бірге жүреді. Яғни артериалдық гипертензия уже 4-ші дәрежеге кетіп жатыр. 4-ші дәрежеде біз көреміз осы ассоциацияланған клиникалық жағдайларды айтамыз. Оған тағы да айтуға болады, бүйрек жетіспеушілігін айтсақ болады, қолқа аневризмасын айтуға да болады. Жалпы артериалдық гипертензияның 1-ші және дағы 2-ші қатерлі топтарында бізде жүрек түрткісінде онша өзгерістер байқалмайды да. Ал 3-ші және де 4-ші топтарында бізде сол жақ қарыншада гипертрофияның белгілері байқалады. Артериалдық гипертензия синдромына жатқызады екенбіз. Келесі синдром ол бізде коронарлық жетіспеушілік синдромы. Жалпы коронарлық жетіспеушілік синдромы дегеніміз ол тәждік артериялар арқылы миокард тініне қажетті заттар, оттектің, қоректік заттардың жетіспеушілігі, соның әсерінен бізде миокард тінінің өліктенуін айтамыз. Жалпы коронарлық жетіспеушілік синдромының өзі жедел және дағы созылмалы коронарлық жетіспеушілік болып екіге бөлінеді. Жедел коронарлық жеткіліксіздіктің негізгі себебі ол бізде тәж артерияларының атеросклерозын айтуға болады. Яғни ол жерде май липидтер, өте тығыздығы төмен липидтер тұрып қалады да, ол жаңағы тәждік артерия саңылауының тарылуына алып келеді. Жалпы оның негізгі несі жедел коронарлық жетіспеушілік, бұл жерде есте сақтау қажет, ол миокард инфарктісінің дамуына алып келеді. Ал созылмалы коронарлық жетіспеушілік ол стенокардияға алып келеді. Енді бұлардың әрқайсының клиникалық көріністеріне тоқталатын болсақ, жедел коронарлық жетіспеушілік кезінде бізде төс артындағы ауырсыну, ол ауырсыну бізде қолға беріледі, мойынға беріледі, иыққа беріледі. Ауырсыну жалпы адамды күйдіріп, қысып ауырсынады. Одан бөлек ұстама ұзақ уақытқа дейін болады, науқастанда қорқыныш сезім болады кәдімгідей. Және дағы адамда тер басып кетеді да, еріндерінің көгеруі болады. Жалпы ауырсыну бұл жерде нитроглицериннен басылмайды. Ал созылмалы коронарлық жетіспеушілікте адамға нитроглицерин берсе, нитроглицеринмен басылады. Себебі нитроглицерин бұл жерде жаңағы коронарлық артерияларды кеңейтеді. Жалпы созылмалы коронарлық жетіспеушілік ол бізде стенокардия деп жатырмыз ғой. Ол көбінесе тоже клиникалық көріністері төс артындағы ауырсыну,
Бұл ауырсыну иррадиациясы көбінесе сол жаққа беріледі. Оның ұзақтығы әрі кетсе 5-10 минут, көбінесе 20-30 минутқа дейін созылады. Бұл созылмалы коронарлық жетіспеушілік, яғни нитроглицерименен басылады. Келесі синдром ол бізде жедел тамыр жетіспеушілік синдромы. Жедел тамыр жетіспеушілік синдромы, яғни тіндердің және де мүшелердің қан айналымының бұзылуымен жүретін. Оның негізгі клиникалық көріністері үшке бөлінеді. Обморок, яғни талма дейміз ғой біз, коллапс және дағы шок. Оның әрқайсысына жеке-жеке тоқталатын болсақ, бірінші шок. Шок дегеніміз мүшелердің қызметіне қажетті бізде оттегінің жеткіліксіз болатын жағдайда біз шок деп атайды екенбіз. Жалпы шок терминімен бізде этиологиясы әртүрлі, яғни шығу себептері әртүрлі, бірақ клиникасы жағынан бірдей болып келетін жағдайларды біріктіреміз. Шоктың өзінің әртүрлі түрлері болады. Кардиогенді шок, обструктивті шок. Жалпы кардиогенді шок ол миокард инфарктісінің асқынуы болып табылады. Ал обструктивті шок ол бізде өкпе артериясының тромбоэмболиясында болады екен. Шокқа тән белгілер клиникасы, яғни артериалдық гипотония, бірінші артериалдық қан қысымы өте қатты күрт төмендеп кетеді. Олигурия, адамда психикалық бұзылыстар болады. Егер де бізден клиникалық есепте жаңағы кардиогенді шок деп тұрса, онда біз оны жатқызамыз жедел тамыр жетіспеушілік синдромына. Келесі ол бізде коллапс. Жалпы коллапс дегеніміз ол артериалдық қан қысымының төмендеп кетуіменен, жалпы айналымдағы қан көлемінің азаюыменен, тамыр тонусының төмендеуіменен сипатталады. Коллапстың өзінің бізде 3 түрі болады екен. Кардиогендік, тамырлық және дағы геморрагиялық. Кардиогендік коллапс қай кезде болады? Миокард инфаркті кезінде болады, миокардиттер кезінде болады. Тамырлық коллапс қай кезде болады? Адамда ол улану кезінде болады. Ал геморрагиялық коллапс көбінесе қан кетулерде болады екен. Жалпы көп жағдайларда коллапс жедел түрде дамиды. Біріншіден адамда бірінші клиникалық көріністерге әлсіздік, бас айналу, құлақта баста шуылдың болуы, аяқ қолдарының салқындап кетуі, көз алдының бұлдырлап, мөлдірлеуі, көздің көруінің нашарлауы болады екен. Адамның санасы сақталады, бірақ көп жағдайда тітіркендіргіштерге жауап бермейді. Ал коллапс ауыр жағдайда адамда санасы жоғалады, қол аяқтарында құрысу болып, көз қарашығы кеңейеді. Көбінде пациент өлімге ұшырауы да мүмкін. Коллапстың өзі ең маңызды белгісі ол қан қысымының төмендеуі. Көбінесе коллапс кезінде артериалдық қан қысымы 80 мм-ден де төмен болып кетеді. Ал егер коллапстың өте ауыр түрі болған кезде адамда даже артериалдық қан қысымы анықталмауы да мүмкін. Келесі клиникалық көрінісі тамыр жетіспеушілік синдромының ол бізде талма. Талма дегеніміз, яғни обморок дейміз ғой бізде. Обморок ол да бізде адамда негізгі себептері адамда күн өтіп кету, қобалжу, физикалық нагрузка кезінде болады. Жалпы обморктың анықтамасы ол адамның санасының кенеттен қысқа мерзімді бұзылуын айтамыз. Клиникасына бізде көз алдында қарауыту, құлақтағы шуыл, әлсіздік, жүрек айну, терінің бозаруын айтуға болады. Яғни ситуациялық задачада науқаста талма, коллапс, шок десе, онда біз оны жатқызамыз жедел тамыр жетіспеушілік синдромына жатқызады. Келесі ол бізде резорбциялық некротикалық синдром. Резорбциялық некротикалық синдром ол бізде көбінесе миокард инфаркті кезінде кездеседі. Ең негізгі синдромдардың бірі, осы бізде миокард инфаркті кезінде кездесетін ең негізгі 2 синдром болады. Оның бірі резорбциялық некротикалық синдром болса, екіншісі коронарлық жетіспеушілік синдромы. Резорбциялық некротикалық синдром ол бізде көбінесе миокард инфарктінің өткір кезеңінде болады. Бұл синдром жаңағы жүрек тінінің бұлшық талшықтары бізде ыдырайды, соның әсерінен некроз аймағында қабыну көріністерімен сипатталады. Оның негізгі симптомдары 5 клиникалық симптомы бар. Оның біріншісі қызба, аурудың алғашқы басталған 2-3 күнде болады. Одан кейінгі лейкоцитоз, этж-ның жоғарылауы, С-реактивті белоктың болуы және дағы гиперферментемия. Осы 5 симптомды біз миокард инфаркті кезінде резорбционды некротикалық синдромға жатқызамыз. Келесі синдром ол бізде кіші қан айналым шеңберінде қан іркілу синдромы, өкпелік гипертензия десек те болады. Оның өзінің біріншілік, екіншілік түрі бар. Біріншілік түрінің көбінесе этиологиясы белгісіз болып келеді, ал екінші түрінің негізгі шығу себептері ол бізде өкпенің әртүрлі жедел созылмалы аурулары, өкпе артериясының тромбоэмболиясы, одан кейін жүрек ақаулары, митральды қақпақшаның ақаулары кезінде болады. Жалпы симптомдарына тоқталатын болсақ, симптомдары демікпе, цианоз, акрацианоз, жөтел, қан қақыру, одан кейінгі әртүрлі ринус синдромы кезіндегі ангиоспазмдар, тахикардияны болуы мүмкін, оң қарыншаның гипертрофиясы десек, және дағы сырылдар әртүрлі. Осының барлығын біз өкпе
гипертензиясы немесе кіші қан айналым шеңберіндегі қан іркілу синдромына жатқызады екенбіз. Келесі аритмия синдромы. Аритмия синдромы ол бізде жүрек бөлімдерінің жиырылу жиілігінің, ырғағының реттелуінің бұзылысы. Оның негізгі себептері бізде оттегінің жетіспеушілігі, орталық жүйке жүйесінің бұзылыстары, яғни миға қан айналымы дұрыс бармауы, одан кейін миокардтың әртүрлі өзгерістері, туа біткен аномалияларды айтуға болады. Улану кезінде де немесе дәрілік препараттарды дұрыс қолданбаған кезде болады аритмия синдромы. Осы факторлардың барлығы бізде жүректің автоматизмына, және дағы жүректің өткізгіштік қасиетін бұзады. Соған байланысты жүрек автоматизмі қасиеті бұзылған кезде болатын аритмиялар, және дағы жүректің өткізгіштік қызметі бұзылған кезде болатын аритмиялар деп бөлінеді. Жүректің автоматизмі бұзылған кезде болатын аритмияларға бізде тахикардиялар, синустық, брадикардиялар, синустық аритмия, синус түйінінің әлсіреуін айтамыз. Жүректің жыбыры, және дағы дірілі дейміз ғой. Осының барлығы жүрек автоматизмінің, яғни жүректің өздігінен жиырылу қасиетінің бұзылуына байланысты болып тұр. Бұлардың барлығы бізде аритмия синдромына кіріп тұр. Ал жүректің өткізгіштік қасиетінің бұзылуына байланысты болатын аритмияларға бізде жаңағы жүректің өткізгіштік жүйесі бар ғой, синатриалдық түйін, және дағы атриовентрикулярлық түйін. Осы есепте мысалға синатриалдық түйіннің блокадасы, немесе гис будасының блокадасы, атриовентрикулярлық түйіннің асистолиясы деп берсе, осының барлығын біз жатқызамыз аритмия синдромы. Соның ішінде жүректің өткізгіштік қасиетінің бұзылуына байланысты болғандығын айтуға болады екен. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Осымен біз жүрек синдромдарының екінші бөлімін талдап шықтық. Каналға подписка жасап, поддержка берулеріңізді сұраймыз. Алдын ала рахмет.